Жолдарыңыз ақ болсын. Мынау әсіресе мына төрімізде отырған екі апай ағамыз енді сіздерді құрметтеріңізге жайылып отыр бұл дастархан. Осыған қуанып отырмыз біз, шынымызды айтсақ. Сізді де білдік, мына ұланымызбен, аршынымызбен бұрыннан араласып, қалжыңдасып жүретін балдыздарды. Артынан міне Дубегіміздің нағашысы болып тұр, нағашысы. Ол жағынан тіпті араласып, жақын болып сөйтіп жүрміз, өзіңіздің атыңызды естігенбіз. Сіздің де Қазыбек екеніңізді мына балаларыңыз айтқан, ой мен нағашым екен ғой деп. Ал енді міне Күлекеңмен жаңа танысып әңгімелесіп, бұрыннан бірге жүрген сияқты өткен кеткен әңгімемізді айтып жатырмыз. Міне бұл кісімен танысқанымыздың да осы мынау балаларымыздың достығының арқасы болып тұр. Дубегіміз бен Бауыржанымыздың достығымен болып. Бауыржан аттастар көп қой, сонда біз ана қай Бауыржан, енді күйеу жолдас Бауыржан дейміз. Содан жаңа Дубек балаңыз айтып жатыр маған, домбыраны алып келсеңіз, ана нағашымыз сіздің өлеңіңізді тыңдап өскен екен деп сөйттіңіз бе? Қанат дейді ғой, жан көрі екенсіз. Рахмет оңызға. Сөзді тіл көшіріп, жатырмыз өзімізше күн кешіріп. Айтайын өлеңімді туыстарға, бар көлдің отауында бір көсіліп. Бұлай деп айта алмайды танымаған, туыстар не десе де қабыл алам. Дидарын бір көрсем деп армандаушым, бұл елге қош келдіңіз Әділ аға. Сондықтан бар атаққа сай боламыз, бөтен жоқ туыс туған айналамыз. Бір жағы Әділ аға құда болады, бір жағы біздің жақын қайнағамыз. Жоқ біздің еш адамға кеселіміз, анық қой ұрпақтармен өсеріміз. Орнына қалың малдың жиеніңе қызымды бердім, бітті есебіміз. Кеңейтіп ұрпақтармен іргені біз, бақыт қой мұнда келіп түргеніңіз. Қадірлі Әділ аға ақ тілегім, көңілді өтсін мәңгі күндеріңіз. Esip atınız. Serisi sekildenip keng dalanın, ölümnün zerimenin el doradım. Hadeste mаған жақын нағаш екен, жиені Қазыбектің мен боламын. Өлеңмен түрдім елдің қара түнін, тыңдадым балағымнен дала тілін. Hadisten bir nағашым болғаннан соң, жөнім бар қырық серкеш Алатұғын.
арыс мерей. Мен мұнда жүрген жоқпын түк істемей. Гүлшарман замандаспен таныстым ау. Әр ақын термешеді күміс көмей. Білеміз жәдік дегені белгіленді. Шақабай тағдырына сенді менді. Құсайын Баркол жақтан боздап келіп, Гүлекең емсепестен енді келді. Сыйлаған осы өнерді халық күшті, айтамын жіпке дізіп қалып түсті. Екеуі кездескенде емсепесте, екеуі екі жаққа қалып түсті. Жоқ болса кем тұрады бір жеріміз. Қарбалас бірленім жүр Алматыда. Шаш шығып тісі түсіп бірленім. Мен сәуленің бетін көріп, бір кездер толым дедік, кекілдедік. Сабырлы мінезімді ұнатамын, қорғасын құйған сақа секілдеді. Бұл сөзді бүрлен сәуле білу керек, мәңгілік бақытты өмір сүру керек. Әкесі шешесімен аман болып, жамбылым саяқаттап жүру керек. Әрине құр саяқат жамбылда жоқ, өмірді көре білу керек. Сендерде ата әже атанатын, үйіне жақсы келін кіру керек. Бала күннен ел дайланды, олжасын қанжығаға тең байланды. Қадірлі қонақтары кешіктіріп, осы үйге құрмашымыз келмей қалды. Алдынан үлкендердің кеш өтмеймін. Сөзімді ұсақтамай кесектеймін. Құрмаштың әкесімен дос болған соң, өзімді кіші әке деп есептеймін. Нағашыны жиен доңбас, бабалар бізге қалай киен қонбас. Атақты Бауыржандай бұл баламыз, әйгілі Алматыға күйеу жолдас. Бұл сөзге көңіліңіз толды емес пе?
Бауыржан бойсынады ол кеңеске. Бір күні саған тағы тілек айтам, келінге бақыт құсы қонды емес пе? Әкеңіз қызметтен келе алмаса, бауды ата берсе болды емес пе? Бақыттың құсы бәке саған болсын, болашақ келініміз адал болсын. Бауыржан жақсы жерден қайын тауып, құданы күтетұғын заман болсын. Бәріміз таусуындай таза болдық. Бір сөзді өлеңменен жазам оңғып. Қазірет маған бөтен емес екен, біз оның әкесімен бажа болдық. Қазірет келсе қалай жата берем, айтамын бірден ата бөлең. Қазірет үйленгенде шал боламау, ол кезде өлеңде жоқ бата берем. Білеміз жүретұғыны сапардайқын, жеңіс күлге баталмайтын. Қыз күйеу қонақ келсе шақырады, керемет баяншы ғой ақалмайтын. Осыған әділ баға бермейсің бе? Еңбегін жеңіс күлдің көрмейсің бе? Қыз беріп алтағында күтуші ғой, қайтесің одан артық өлдейсің бе? Бәріміз осы отырғаны құрметті адам, өзіме өзім кейде міндет табам. Мәңгілік бақытты бол деп айтамын, өзіме ұқсайтұғын тубек бала. Ақбатаны тамам елден, Тұлбек пен Шуаққа ел баға берген. Шуағым құтты келін Есағасы, ол секен бақыт байлық ала келген. Отаудың ардамыңнен жеп ішіңіз, баршатты қуанышты бөлісіңіз. Ұл деген бақыт тұнған қонысымыз, қыз деген бақыт қонған өрісіміз. Туыстар болсын бәлме мерейін көп, айтпайды ешкім жырға кедейін деп. Сонымен бұл отауға келіп қалдым, сіздерге
өлең айтып берейін де. Жетсе екен көкжиекке атағымыз, сыйладық аға менен атаны біз. Қадірлі үш жолаушы осы отырған, қайғашан сәтті болсын сапарымыз. Қайраттың көмейінен ән селдеді, бар екен өлең жырға қаншеңбегі. Сіздермен Ақ-Отауда қауышқан күн, екісі тамыз айдың сәрсенбегі. Бас қосу болып жатыр бір керемет, Бақдәулет қонды міне іргеңе кеп. Сүйікті ұрпағымыз аман болып, жүрсе екен айналаны гүлге бөлеп. Сүйікті ұрпағымыз аман болып, жүрсе екен өмір бойы гүлге бөлеп.